Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жұмыс беруші 100% кінәлі. Үкіметтік комиссия Абай кенішіндегі апаттың себебін тексерудің қорытындысын жариялады. Үлкен Михайловка станциясының жұрты жоғын айтып, наразылықтарын білдірді. Аудан ауысуға жарған емес, жарықта жанбайды, ал жолмен жүру мүмкін емес. Қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев тұрғындармен кездесіп, мәселелерін тыңдады. Белгілі ақын ұлттық өнер айтысты ұйымдастырушы жерлесіміз Жүрсін Ерман 70 жаста. Ақынның мерейтойын Қарағанды жұрты ерекше атап өтті. Қарағанды облысында эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Өткен тәулікте өңірде коронавирус инфекциясын жұқтырған 107 жағдай тіркелді. Сондай-ақ білім ошақтарында кәмелетке толмағандарға екпе-егу жалғасып жатыр. Бұл науқанға ең белсенді көзқарас танытқан оқу ордаларының бірі Қарағанды индустриалды технологиялық колледжі болды. Жаппай вакцинация арқылығаны әдетті өмір салтына оралуға болады. Қарағанды индустриалды технологиялық колледжінің студенттері мен оқытушылары мұны жақсы түсінеді. Олар 1,5 жыл қашықтан оқыды. Мұғалімдер осы уақыт ішінде білім сапасы төмен деген мойындайды. Онлайн оқу форматына оралмау үшін барлық оқытушылар құрамы вакцинациядан өтті. Енді кезекте студенттер. Қазіргі таңда біздің оқу орнымызда 15 жастан 18 жас аралығындағы оқушыларымыз Pfizer вакцинасын алып жатыр. Оқушыларымыз өз еркімен алып жатыр, яғни ата-аналары оқушыларымызға толыққанды ақпараттар берілді, толыққанды таныстырылды. Және біздің ұжымымыздағы мұғалімдер мен жұмыскерлеріміз 100% вакцинация алған, яғни ұжымдық иммунитет қалыптасқан. Екінші курс студенті Михаил Ли колледжде алғашқы вакцина компонентін алғандардың бірі болды. Ол мұны денсаулығы үшін жасағанын айтады. Сегодня принял решение и вакцинировался. Мен бүгін Pfizer вакцинасын салдырдым. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігіне сенгендіктен екпе алуды жөн көрдім. Сондықтан да барлық студенттер мен оқушыларға вакцина алуға кеңес беремін. Себебі әркімнің денсаулығы өз қолында. Михаил екпеге анасымен бірге келді. Ол әлі кәмелеттік жасқа толмағандықтан ол үшін келісімді ата-анасы берген. Дала согласие на вакцину. Баламның екпе алуына өз рұқсатымды бердім, өйткені балалардың денсаулығы біздің болашағымыз. Сондықтан да бұл жағдай өте маңызды. Біз барлық отбасымызбен вакцина алдық. Менің ойымша кез келген атана өз баласының денсаулығын ойласа, екпе алуына рұқсат бергені абзал. Сол үшін де барлық елге айтатыным, екпе алыңыздар және де дендеріңіз сау болсын. 30 минут екпеден кейін студенттер арнайы бөлінген бөлмеде дәрігерлердің бақылауында болды. Сонымен қатар барлығына мен екпе алдым деген жапсырма берілді. Олар Қарағанды ішкі саясат басқармасының тапсырысы бойынша жасалған. Бүгінгі таңда Қазақстанда 30 мыңнан астам жасөспірім екпе алды. Жұмыс беруші 100% кінәлі. Үкіметтік комиссия Абай кенішіндегі апаттың себебін тексерудің қорытындысын жариялады. Комиссия жұмысына ресейлік және неміс мамандары тартылған. Олардың айтуынша ArcelorMittal Теміртау қауіпсіз еңбек жағдайын қамтамасыз етпеген. Сарапшылар бүлінген су қоймасының одан әрі дамуын тоқтатуды ұсынады. Шахтер мен диспетчер марапатқа ұсынылады. Абай шахтасының кезекші диспетчері жер астындағы қауіп дабылына жедел әрі кәсіби түрде жауап берді. Бұл қайғылы салдардың алдын алуға көмектесті. Кеншілердің бірі апаттан кейін әріптестерін құтқаруға асықты. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин брифинг өткізіп, тергеу нәтижелері туралы айтты. Шығарындылардың басталуы және тікелей кенжарда орналасқан датчиктер бойынша метан концентрациясының артуы тіркелді. Кезекші диспетчер электрмен жабдықтауды ажырату туралы шешім қабылдады. Жұмыскерлерде эвакуациялау үшін команда берілді. Кезекші диспетчердің іс-әрекетінің арқасында аса қайғылы салдардың алдын алуға мүмкіндік туды. Министр кеншілердің бірінің батыл әрекеті туралы да айтты. Электр энергиясын ажыратқан кейін ол өзін өзі құтқарғышты кейіп апаттық кенжарға барған. Ол әріптестерінің бірін шығарып алды.
Менің ойымша ол ерлік іс жасады. Жолдастарына соңына дейін көмектесті. Менің тапсырман бойынша кеншімен диспетчер ведомстволық наградаларға ұсынылатын болады. 7 қараша күні сағат таңертеңгі 8:24-те ArcelorMittal Теміртау көмір департаментінен Абай шахтасында кенжарда көмір мен газдың кенеттен шығарылуы болған неске саламыз. Нәтижесінде 6 адам қаза тауып, үшеуі жарақат алды. Апат кезінде шахтада 64 адам жұмыс істеді, оның ішінде 8-і кенжарда болған. Қарағандының іргесінде тұрып, өркенетті не екенін естімеген аудан. Үлкен Михайловка станциясының жұрты жоғын айтып, наразылықтарын білдірді. Аудан ауысуға жарған емес, жарықта жанбайды, ал жолмен жүру мүмкін емес. Аталған мәселелер осы жолы шахар басшысы Ермағанбет Бөлекбаевтың өзіне айтылды. Бұл жолы қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев үлкен Михайловка станциясының тұрғындарымен кездесіп мәселелерін тыңдады. Аудан қала іргесінде тұрса да тұрғындар өздерін өркениеттен қалыс қалғандай сезінеміз дейді. Мұнда 30 жыл бұрын көшіп келгендер де бар. Бұл жердің жарығы жанбайды, қоқыс шашығымен ауыз суы жоқ, жүрерге жолы да жарамсыз. Ұзақ жылдарға жалғасқан бұл мәселе жергілікті халықты әбден мезеткен. Өзім зейнеткерім, осыншама жол туралы, зират туралы бәрі соның жартысы істелінгеніне рахмет айту үшін келдім. Істелінбегенін тоже айту үшін келдім. Соның мына жерде зираттың жартысы қоршалынбады, ол қалды. Жолдың жартысы ол істелінбеді, олды. Сол туралы сұрақтарға келдім. Сосын кейін өз сұрақ мусорный контейнер деген. Сол мусорный контейнерді қойған жоқ. Сол үшін келдім. Жергілікті тұрғындардың сөзінше, жауапты мамандар келіп, қоқыс шашығын тегін қойып береміз деген екен. Бірақ баяғы жартас сол жартас күйінде қалып отыр. Тіпті өздері келісім шарт жасап, сатып алуға дайынбыз дейді халық. Қала әкімі бұл мәселені шешуге жауапты өкілдерге 7 күн уақыт берді. Вот через неделю приедем и будем проверять, поставили или не поставили. Хорошо. Понятно, да? Вот кто договор заключил, ставьте. 8 договоров мы за 2 часа поставили. Там все согласны. Ал ауызсу мәселесі қашан шешімін табады. Қазбек би ауданы әкімі Нұрлан Рыстин су құбырының құрылысы жоспарда бар екен айтты. Бүгінде жобалық сметалық құжат дайындалып, келесі жылы жұмыс басталады. 210 миллион теңге. Биыл біз су құбыры құрылысына 210 миллион теңге саламыз. Келесі жылы жұмыс басталып, орталықтандырылған су жеткізіледі. Осылайша 6,7 шақырымды қамтып отырбыз. Содан кейін ғана жолға көшеміз. Себебі бізде бұған дейін сәтсіз тәжірибе болды. Алдымен жол жөндеп, содан кейін құбыр салынған болатын. Қазір сабақ алдық. Енді жұмысты сапалы істеуіміз керек. Жергілікті тұрғындардың тағы бір өзекті мәселесі темір жол арқылы өтетін көпірдің болмауы. Балалар сабағына барып келгенше, ата-аналар уайымға батып отырады. Жергілікті тұрғындар өздерінің мәселелерін айтып, көмек сұраудан шаршағандарын мойындайды. Жоба әзірленді, қазір сараптамадан өтіп жатыр. Біз халық пайдаланған алатындай жертөлеңді қарастырған біз. Жалпы аталмыш жоба 600 миллион теңгеге бағаланды. Бұл үлкен сома. Қазір мемлекеттік сараптама шыққаннан кейін байқау жариялаймыз. Алға қойған басты міндет тез арада көпір құрылысын бастау. Сондай-ақ зират маңын қоршау, жарық шамдарын орнату және балалар ойын алаңын салу сынды мәселелер көтерілді. Қала әкімі барлық сұрақ назардан тыс қалмайтынын, сондай-ақ кезең-кезеңмен өз шешімін табатынын жеткізді. Сонымен қатар шаһар басшысы келесі жылдың ақпан айында тұрғындармен тағы кездесіп, атқарылып жатқан жұмыстарға қорытынды жасалатынын да тілге тиек етті. Әжірқын Сейсен, Дулат Көкен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл шаһарда тіл саясатын жүзеге асыруға 10 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Ең көп сома мемлекеттік тіл оқыту курсына жұмсалған. Бүгінде қазақ тілін 411 адам меңгеріп шықты. Бұл бақтағы жұмыстар жыл соңына дейін жалғасатын болады. Қалалық әкімдікте тіл саясатын іске асыру мәселесі талқыланды.
Быйыл қазақ тілі курсымен 250 адамды оқыту жоспарланған. Бүгінде 230 тұрғын тәмәмдап сертификат алды. Қалған 20-сы оқытуды жалғастырып жатыр. Жалпы курсқа қатысқандардың 161-і шағын және орта бизнес өкілдері, 14-і мемлекетті қызметкелер, ал 75-і әртүрлі сала мамандары. Сондай қысқы мерзімде 2,5 апталық курс ұйымдастырылған. Ол 24 сағат өтетін болады. Аталмыш оқыту шаһардағы ірі сауда орындарында ашылып жұмыс жасап жатыр. Арнайы жауапты мамандар қала кәсіпкерлеріне қазақ тілі мен жарнама заңдарын түсіндіру мақсатында аптасына 3 рет рейд жұмыстарына шығады. Бүгінгі күні 8100 нысан қамтылып, 6700 жаднама таратылған. Сондай-ақ Баян Сейтбекқызы қазіргі мемлекеттік тілге қатысты өзекті мәселелерге тоқтала кетті. Жүргізілді және мемлекеттік қызмет көрсетуде халықпен жұмыс жүргізу барысында екі тілді мамандарды жұмысқа тарту. Қала көшелеріне орналастырылған көрнекі ақпарат құралдарында және әлеуметтік желілерде жарияланған ақпараттарды қазақ тілі туралы заңның талаптарына сақталу қадағалау. Бүгінгі күні қазақ тілді сыныптарға баратын бала саны күрт азаюда. Осы орайда қалалық білім бөлімімен бірлесе отырып ата-аналарға балаларын қазақ тілді мектептерге беру бойынша үгіт-насихат жұмыстары жүргізуде. Тіл саясатын жүзеге асыру бойынша келесі жылға жоспар құрылған. 2022 жылы 72 сағаттық оқу курсымен 300 адам, қысқа мерзімді 24 сағаттық оқытумен 400 қарағандылықты қамту көзделіп отыр. Сондай халық көп шоғырланатын жерлерде кітап сөресі орнатылатын болады. Бұл біріншіден кітап оқуға бейімдеу, екіншіден тіл курстарын насихаттау мақсаты қойылған. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізге белгілі ақын, қазақтың төл өнері, айтыстың теле нұсқасын заманауи үлгіде жарыққа шығарған жерлесіміз Жүрсін Ерман 70 жаста. Ақынның мерейтойын Қарағанды жұртшылығы атап өтті. Шығармашылық кешке Жүрсін Молдашұлының жолдастары, әріптестері, өнерпаздар, ақын жазушылар келіп, іс-шараның қызықты өтуіне атсалысты. Жүрсін Ерманның мерейтойына орай Ұлытауға бардың ба атты шығармашылық кеші Кеншілер мәдениет сарайында ұйымдастырылды. Бұл кешті ақын журналист, мәжіліс депутаты Жанарбек Әшімжан жүргізді. Мерекелік іс-шараның басы Жүрсіннің әңгімесі бойынша өрбіген деректі фильммен басталды. Ақынның жақын жуық достары, әріптестері мерейтой иесіне түрлі сыйлықтар жасады. Иығына шапан жапты. Осы орайда жерлесімізді Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек те құттықтады. Жазығына кемір айтқандай, айтыстың сіздің айтыңызды атыңыздың синоним болды. Енді Жүрсін аға, мына шығармашылық кеш құтты болсын. Өзіңізге, отбасыңызға бақ береке, барлық жақсылықтарды тілеп, қалауыңызға қуат, шығармашылық шабыт тілеймін сізге. Жасай беріңіз аға. Кеш барысында Жүрсін Ерман туралы Ұлытаудан Алатауға деген атпен Атамұра баспасынан шыққан кітаптың тұсауы кесілді. Кезек келгенде мерейтой иесінің ақын жолдастары сахнаға шығып өлең оқыды. Әншілер ән шырқады. Асанәлі Әшімов пен Алтынбек Қорызбаев шайырдың сөзіне жазылған әндерді орындады. Бұл іс-шарада ақынды төл мерекесімен құттықтаушылар көп болды. Соның бірі бұрынғы Қарағанды облыс әкімінің орынбасары, қазіргі Нұр Отан партиясының хатшысы Арман Қырықбаев өз лебізін білдіріп партия атынан құттықтады. Тек қана өзіміз туып өскен арқаның өмірінде Қарағандыда ғана емес, қазақтың кез келген бұрышында осы жүрегін әспеттесе, осы кісінің шығармашылық кештерін өткізсе, менің ойымша мұндай бір жарасы. Баяғыда осы Қарағанды облысында қызмет етіп жүрген кезде жүрегімнің былай айтқан сөзі бар: Қарағанды дегенің қарабақан тіреп тұрған қазақ нышандары деп. Партия басшылығының ұйғарымымен, елбасының өзінің мақұлдауымен, саяси кеңестің бюро мүшелерінің шешімімен партиямыздың ең үлкен марапаты белсенді қызмет үшін деген. Сол марапатпен жүрегімді марапаттау туралы шешім қабылданды. Алдарыңызда соғыстың омырауына тартып кетсек.
көпшіліктің пікірінше айтысты өрге сүйреп, осы заманға сай лайықтаған Жүрсін Ерманның ұлттық өнерге сіңірген еңбек зор. Сол игі істерді атқаруда туған жерден түлеп ұшып, жергілікті телеарнада қызмет атқарып жетілді. Республикалық телеарнада, радиода қаншама жылдар лауазымды қызметтер атқарды. Соның бәрінде еліміздің ұлттық өнер, әдебиет, мәдениет, ақпарат саласының дамуына ерекше үлес қосты. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы құйу машина жасау зауытының құрылғанына биыл 80 жыл. Кәсіпорында алғашында трактор, жүк көліктермен машиналарды жөндеу жұмыстары жүргізілген. Ал қазір өндіріс пен әлеуметтік салада қарқынды өсіп, көптеген шетелдік компаниялармен серіктестік орнатқан. Өнеркәсіптегі нағыз өзгеріспен даму тәуелсіздік алғаннан кейін, яғни 2000 жылдың бас кезінде болды. Дәл сол кезде зауыт Қазақмыс компаниясының құрамына кіріп, түбегейлі жаңа және сапалы өнімді игеру басталды. Осылайша мында тау-кен жабдығына арналған бөлшектер мен тораптардың 300 атауы дайындалып, шығарыла бастады. Большое становление завода, рост. Зауыт түрлі кезеңдерден өтті. Нағыз даму шағы тәуелсіздік жылдарынан кейін өркендей бастады. Дәл сол кезде өнеркәсіп өз деңгейінде тұрған еді. Ол кезде 3000 адам еңбек етті. Зауыттың бөлімшелері де көп болды. Мысалы, машина құю зауыты ол зиянды болғандықтан қала сыртында орналасқан. Сондай-ақ қала Майқұдықта бөлімшелер жұмыс жасады. Міне, зауыт түрлі жағдайды бастан өткерді. Қиын да қызықты да күндері болды. Бүгінде біз көптеген қазақстандық және шетелдік кәсіпорындармен серіктеспіз. Мысалға, Қазақстан темір жолы, Қамқор локомотив, Рул Максан макина секілді өндіріс орындармен тығыз жұмыс жасаудамыз. Зауыт ауқымы кеңейіп, қызметкерлердің саны артуда. Қазіргі күнде 1000-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отырмыз. Бүгінгі күні кәсіпорында 50 құрастырушы технолог жұмыс істейді. Олар жобалық сметалық құжаттар дайындаумен айналысады. Сондай-ақ өндіріс барысында қауіпсіздік мәселесі де басты назарда. Қазақстанда баламасы жоқ 67 заманауи қондырғы сатып алынған. Қазір мұнда 3000 түрлі өнім өндіріліп, Ресей мен Еуропа елдеріне экспортталады. Буквально 5 лет назад. Осыдан 5 жыл бұрын Қазақмыс корпорациясы өндіріс қорын дамытуға 6 миллион доллар қаржы бөлді. Осының аясында 100 бірлік техникаға ие болдық. Олар Чехия, Италия, Франциялық станоктар, яғни бұлардың баламасы Қазақстанда жоқ. Соның арқасында қазір біз ТМД бойынша 10 ең механикалық өңдеу жоғары зауыттардың қатарындамыз. Чехиялық станоктар әлем бойынша сұранысы жоғары бірінші орында. Зауыттың экономикалық көрсеткіштері жыл санап артып келеді. Кәсіпорын облыс қазынасын жыл сайын шамамен 220 миллион теңгеге толтырады. Сондай-ақ бүгінде өнеркәсіпте кадр мәселесі де оң шешімін тапқан. Біз жаңа жоғарыда айтқандай жаңа техниканы, станоктарды меңгеруде жеке операторлар бағдарлама жасайды. Ол үшін мамандарды жұмысқа тарту мақсатында Қарағанды техникалық университетімен көлік құрылысы колледжінде арнайы кафедра жұмыс жасайды. Онда бізге керек мамандар дайындалады. Оларды 3 айға осы зауытқа келіп, теория мен іс тәжірибені қатар оқиды. Жақсы жұмыс жасағандар осында қалады. Біз жұмыскерлердің арасында мотивация тудыру үшін әр 3 ай сайын сияқы дайындаймыз. Одан бөлек карантин кезінде әрбір жұмыскерге жалақыдан бөлек 100 000 теңге көлемінде қаржылай қолдау беріп келеміз. Кәсіпорынның 80 жылдық мерейтойы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Осы орайда түрлі іс-шаралар өткізу жоспарланған. Атап айтқанда жұмыскерлер арасында түрлі байқаулар мен спорттық жарыстар ұйымдастырылмақ. Ана-мама қоғамдық қоры Әнет Баба мешітінде массаж кабинетін ашты. Осылайша қор көп балалы аналардың жеке кәсіппен айналысуына мүмкіндік жасап отыр. Ал одан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалатын болады. Көптеген шығыс елдерінде ежелгі исламдық емдеу әдісі хиджама белсенді түрде қолданылады. Процедуран мәні денеден жаман қанды кетіру, сондай-ақ арнайы массаж әдістерін пайдалану. Ол әртүрлі ауруларды емдеу үшін қолданылады. Жаңа құрылған орталықта массаж жасайтын мамандар 3 түрімен айналысады. Олар хиджама, нәресте және биоэнергетикалық массажа. Мұнда 3 маман жұмыс істейді. Бір айта кетерлігі, кеңсе Ана Мама қоғамдық қоры мен Әнет Баба облыстық мешіттің қолдауымен ашылған.
Бұл кабинеттің ашылу мақсаты біріншіден көппалалы аналарға жұмыс орнын қамтамасыз ету, екіншіден аналардың денсаулығын жақсарту, балалардың денсаулығын жақсарту. Әр жұма сайын бізде қайырымдылық жұма болады. Ерекше балаларға тегін хиджама, тегін массаж жасаймыз. Бұл жұма сайынға тегін массаж балалардан бөлек мүмкіндігі шектеулі баласы бар аналарға да қарастырылған. Салтанатты шараның ашылуында болған Өмірзақ Бекқожа барлық көп балалы аналарда сондай-ақ қайырымды іске мұрындық болған қор мүшелерін құттықтады. Көп балалы аналарға, соның балаларына және де ДЦП болып ауырған балаларға бұл жерде тегін хижама, тегін массаж жүргізілетін болады. Массаж болғанда арнайы технологиямен жабдықталған ол массаж. Орталық ашылғаннан бастап көп балалы аналар келіп, алдыңғы қатары балаларына массажды алып қайтты. Соның бірі 21 операциядан өткен 4 жастан асқан кішкентай ғана балапанның анасы Айгүл Касимова. Ол қор мүшелеріне өз ризашылығын білдірді. Ана-мама қоры біраз жылдан бері бұл отбасыға өз көмегін беріп, қолдау көрсететін көрінеді. Бүгінгі әкеліп отырған балам менің мүгедек рожденный ДЦП гидроцефалия диагнозы. Бүгін мен бірінші массажға келіп отырмын. Ну, ана-мама қоры ашып отырған несіне бірінші рет несіне келіп отырмыз. Постоянно осы ана-мама бізге постоянно көмек көрсетеді, көмек береді. Продуктылай осындай баланың еміне бәріне осылай көмек беріп отыр. Соның арқасында енді массажға да келіп отырмыз. Осылайша қор көп балалы аналардың жеке кәсібін ашуына қолдау жасап отыр. Айта кетейік, бұдан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалатын болады. Айнұр Шалғынбай, Дулат Көкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға ауыл шаруашылығы өкілдері 1,5 мың тоннадан астам өнім әкеледі. Өңірде ауыл береке дәстүрлі жәрменкелер маусымы жалғасуда. Қарашаның 27-сі күні қарағандылықтар ет пен көкөністі қол жетімді бағамен ала алады. Қарағандыда 27 қарашада Global City көтерме тарату орталығының аумағында кезекті ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтеді. Оған облыстың 8 ауданынан ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен өндеуші кәсіпорындар қатысады. Жәрменкеге 1,5 тоннадан астам өнім жеткізіледі деп күтілуде. Жәрменке 27 қараша күні сағат таңертеңгі 9:00-де ашылып, 19:00-ге дейін жалғасады. Global City-ге нөмірі 40-56-5-146 автобустармен және нөмірі 02 және 29 маршруттармен жетуге болады. Көлік иелерінің ыңғайлы болу үшін орталық аумағында үлкен тегін автотұрақ бар. Абу-Дабиде өткен джиу-джитсудан әлем чемпионатында қарағандылық спортшылар 16-ға ие болды. Сонымен қатар 1 күміс және 3 қола медаль жеңіп алды. Халықаралық жарысқа әлемнің 65 елінен 1500-ден астам үміткер келіп, жапондық жекпе-жек өнеріндегі шеберліктерін көрсетті. Қазақстандықтар ресейлікпен әлем чемпионатын қожайындарынан ғана ұтылып, командалық есепте үшінші орынға тұрақтады. Бұл жетістікке қарағандылық спортшылардың қосқан үлесі зор. Арқа жігіттерінің арасында алтында Аян Шермағанбет, Дидар Бәкжанов және Жандос Қуанышбеков еленді. Шахноз Атаджиеваның еншісінде қола медаль. Келесі жылы Қарағандыда джиу-джитсудан 2 ірі турнир өтеді. 27 мен 29 қаңтарда джиу-джитсу Орал адатты бәсеке ұйымдастырылмақ. Наурыз айында кемінде 2000 балуан қатысатын халықаралық чемпионат жоспарланған. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.